мен жәке мынау осы топтағы ең әлеуметтік топ деп қалыптастырып деп жатырмыз ғой. Ол әлеуметтік деген қазір мынау қазақ халқында біз әлеуметтік жүйе дейді. Оны ана Фейсбугіміз бар, бүкіл Инстаграм бар, мынау WhatsApp-ымыз бар, сондағы халықтың ой пікірлерін жазып жатқан өзінің көзқарасы осының бәрін алып енді әлеуметтік жүйе деп атап тұр. Бір жағы алып қаласаң енді ол осы дұрыс қой. Енді әлеуметтік жүйе халықтың өзінің, яғни өзінің рухани жағдайын білдіретін ол ұғым. Қарап отырсаң осы дұрыс. Енді екіншіден қазір біз қазақтың әлеуметтік жағдайын қалыптастырамыз дейді. Қазір біздің мына президентінде бастап бүкіл билік болып барлығы сол осы әңгімені айтады, әлеуметтік дейді. Ал енді біз енді қазір осы үшінші бір тағы осы ұғым, біз әлеуметтік топты қалыптастырдық деп өзіміз жариялап жатырмыз. Айналып келгенде әлеуметтік деген бұл адамның өзінің рухани жағдайы менен мына алла тағалаға жақын болу, яғни аллаға таңған құл қатарында болу. Ол мейлі қандай қызмет істесін, мейлі ол қандай шаруамен айналыссын, мейлі ол қандай нәрсемен айналыссын, мейлі ол қандай ұлтта болсын, ол қалай да сол алланың осы өзіміздің жаратылысқа сәйкес өмір сүру, яғни ол алланың құлы болу. Алланың құлы болу. Сол енді осы әлеуметтік топта жаңа айтып кеткен ең үлкені қазір біз екеуміз, арамызда бір ақ жас. Сіздің енді келгеніңізде енді қазір қанша уақыт болды енді? Мына бірінші қамшы алғанда бір жылдан асып бара жатыр. Иә, ал оған дейін де бәрі? Оған дейін енді аздап оқыдық қой, бір екі жылдан асып, үш жылдай болып қалған шығар. Енді осыған тиіп қашып оқып жүрмін. Енді қазір осы біз қатарлас, қатарлар болып көп әлі өзін таба алмай жүрген, яғни айтқанда көп жағдайда ол неден пайда болады? Қазір көп шеттеп қалды үлкендер. Бұл шеттеуге себеп болған, өзін өзін ізденуге себеп болған мынау біздің мына мазхабтың ішілеріміз. Ал ылғи жас балдар келді, бәрі біздің кезде біздің бәріміз әйтеуір әркім өзінің шаруасымен айналысып жүрдік те, осы дін туралы бір ұғымды солар қалыптастырды. Яғни ол дін деген тек осы Құранмен байланысты, арабша Құранның арабша сөзімен байланысты, ол тек арабтар, яғни қазақ деген ол әшейін бір қайталады қағым жүрген бір өзін жадасы жүрген сияқты оғын пайдаланысты. Сонымен сосын олар осы тәпсір бәрін жаралықта кішкентай бір сөз болса мен де кезінде осы жазып жүрдім. Тіптен мазақ қылатын да оны. Тыныш отырсай шал деп, дұрысы деп, сен дінді білмейсің деп. Сонымен осындай жағдайда үлкендер қазір осындай мына шығармашылыққа ізденуге өздерін өзі ыңғайсызданып қазір үлкендерге жастарға әңгіме айта алмайтын болдық. Сонымен сондай қалыпта, бірақ сол ішінде әйтеуір батылдық танытып бізге қосылғанның бір сізсіз. Соған енді не себеп болды? Мен жалпы жаңалықты оқисың ғой, газеттерден, интернеттен көп отыратын. Сосын көбінесе бүйтіп кетті, сөйтіп кетті, онша жағымды жаңалықтар болмайды. Содан кейін басым қазандай бауы ауырады. Бір күні содан кейін әлгі оппозицияның газеттері түстім, 10 бет 12 бет. Енді оны оқығанда дұрысы жазған сияқты, бірақ та жақсы жасылмай. Бірақ та оның екінші жағы бар екен. Екінші жағы барғанда жарты күні оқисың, мысалы 12 бет, біраздан кейін басың ауыра бастайды. Сосын үйде іштегіде көре ба, үстіне бір қара басқанда күні бойы 2-3 күн оған алмай жүресің. Оны үйдегілерде бақыт деп сен қойсаңсың, мынаны оқыз, сенің көңіл күйің түсіп кетіп, түрі нашар болып. Сосын енді интернетте қарап жүрсім, сіздің блогыңыз бар екен, соны қарап оқысам, әр күні оқысам, біраз оқысам, әлгі жеңілірек қалам. Содан кейін біраз жеңілдегеннен кейін қайтадан басқа жаққа кіріп кетемін. Ауырлай бастағанда қайтадан да барамын. Деп көрдіңіз ғой, әне қазір осы хал, бұл енді осы халды өздерін түсінбей жүргендер көп. Бұның бірі неден пайда болып тұр? Мысалы сіз қанша дегенмен де мынау арамға көп былғанбағансыз, яғни өзіңіздің мына өмір сүрген ортаңызда енді өзінің тегіне байланысты ғой, арамға көп былғанбай сол уақыт келді, жасыңыз келгеннен кейін
еніңізді енді тәніңіздегі нелердің арамдық бөлем, арамдықтан тазалықтың өзі тарасынан тұрады ғой. Сол тәніңізді енді тазара бастады. Яғни сіз өзіңіз рухани ата-тегіңізбен байланысыздың рухани азық келе береді ғой енді. Сол азықты рухани, яғни сіз жеті атадан таза рухани азық алғансыз, мен қай уақытта жүргенде. Сол өзі өнім бере бастады. Бұны ғылым дейді енді. Ол ғылым дәні ғой. Өнім бере бастады, сіз енді өзіңіз танитын болдыңыз. Яғни сізде енді бір жандық өте төмендеу жоқ. Мынау ақпараттың өзінде жаман болады, жақсы болады, адамға сол өзі жүк болады, немесе сонан адам өзі дұрыс сөз деген, дұрыс дәрсеген өзі тазаратын. Ол тектілік деген осы мінекей. Көріңіз ба? Ол яғни сіздегі бастан бар, бастағы қалыпта тектілік уақыт жетті, енді ана тектілік өзіне жақсы нәрседен азығыз дей бастады. Осындай бір жағдайға түскен. Ал енді қазір менде байқағаным көп үлкендер бар, бәрі неге саяси партия қаным соғысына дат газет дейді, соның бәрін құдан бар жинап алып соны оқып рахаттанады. Соны біреулер біреу жамандағаннан ой анау деген сондай екен ғой деп рахаттанады. Мен соған таңғаламын, осы нәрсе қайдан пайда болды деп, жақсы келді. Бірақ неге сондай бір нәрселерге жамандық, біреуді жамандықты өсектеген, біреуді жамандаған соған құмар деп. Бұл да сөйтсе, адамның өзін малдық сипатынан. Яғни, бұл не байланысты? Адамда енді қазір жағдайда біздің екі түрлі кісілігіміз бар. Кісілік, біреу кісілігі бар, ол өзімізге жүк болады. Оны Құран деп кірген. Сендерге кісілердің мысалын белдірейін. Бір кісі бар деген, ол саңырау деген. Ол қолынан жұмсасаң дейді, ол жұмсасаң қолынан ештеме келмейді, ол қожайына жүк дейді. Яғни ол ештеме естімейді, ол кісілік жүкті жинай береді өзіне. Екінші бар дейді, ол енді Алланың оған дейді өзі нығметін берген, ол соны жаратушы дейді. Ол енді кісілік деген осындай екі түрлі кісілік бар. Енді көріңіз, осы сіздің кісілігіңіз сол ана өзіңізге жүк емес, келінше ол Алланың нығметіне құмар біздің кісілігімізден пайда болады да. Бұл енді бұл тереңдеп қазір енді айта беруге болады да, бірақ оны қазір халық оны әлі қабылдауға дайын емес. Бұның бәрі Құранда тұр. Болашақ біз енді Құранды зерттеп, осыны Құранды қайттан ашып халыққа түсіндіретін халық боламыз да, енді барлық түсінікпен байланысты. Жарайды, бұл бір сәтсі. Сонан ал енді осы ата жолына енді аяқ басып, оның бәрі енді сеніммен байланысты. Ол сенім дегеннің өзі адамға бір беретін бір рухани болды, бір күш қой енді. Соған енді сіз енді білем бе, қамшыға келу үшін де екі жыл дайындалдыңыз. Екі жылдан кейін барып келдіңіз. Сол қалай не себеп бар деген соны? Екі жылда айындағылар. Түркі сөзден сөз шығады дейді. Мен мұна екін сұраққа жауап берер алдында Құран туралы бір сөз айтым кеттір. Мен ана пенсионермін ғой, зейнеткер. Интернетті отырамын, газет оқиын. Кейде интернетте 2-3 сағат, 3-4 сағат отырып қаласың. Бірдеңін ашылады, анау ашылады. Енді байқасам, көзім нашарлай барады. Маған үй жүрді айтады, сен қарама, көзім қызарып барады, нашарлап. Өзім де сезіп отырмын. Бара-бара мен 10 минут кешіктіре алмайтын болдым интернетті отырып. Содан кейін әлгі жазбаны оқып жатқанда Құран туралы халифа Алтайды оқу керек. Халифа Алтай үйде бар, барып оқыдым бас кезінде. Ешқандай әсер бермейді, маған кірмейді деп. Бірақ та ақырын оқи бердім. Содан кейін байқаймын, көзім азып жақсарпай бастады. Ана интернетте бұрын 15 минут отыра алмайтын болсам, қазір қарасам 20 минут отыратын болдым, қызармайды. Жақсара берді. Содан кейін мынаны оқып кеттім мен. Құран, өйткені мен көрдім, әлгі ішкі мағынасын оқып алсам ба, көзіме жақсы әсер беретін. Қазір енді интернетте 4-5 сағат отыра аламын. Дұрыс, осы енді мына адамның енді көру қабілеті, оны немен байланысты? Қазір сіз оны айтып отырсаң, енді осындай бірте-бірте Құран, ол адам көру қабілеті, ол өріспен байланысты. Мына көздеріңе шел түсіріп, көздеріңе бүріңдер. Біздің өрісіміз лас болса, біздің көру қабілетіміз солай болады. Өйткені біз ана қазір қарасақ, біз жұртқа ешқандай кедергісіз көзбен бірін, бірақ біз жоқ, өзіміз ақылды көретін екен. Өзімізде, егер де біз өзімізде жаман нәрселер тұратын болса, біз ана жұрттың жамандығын көреміз.
Ол айтады ғой, мынау мынау деген адам ішінде не болса сол арқылы көрінеді дейді. Жоқ, ол олай емес. Мына көз деген ол біздің қанша дегенмен іштен ақпаратты алғанда ішке ақпарат салушы ғой. Біз іштегі нәрсеміз біз өрісімізде тұрады. Өріс арқылы көрінеді. Яғни оны деген Әл-Фараби атамыз айтқан, оны жаңа призма, лупа деп айтқан, көз көлдірік. Яғни біздің көз көлдірігіміз сол өрісімізде тұр. Қазір енді егер де сол өрісім тозған жағдайда өрісім дұрыс болса, адам көзі әлсіреп кетеді, ол енді тән өйткенде ол өріс тәннің хабар береді. Бұл жерде сіз не қылдыңыз? Бұл жерде біздің аңғармаған бұл дәрет сақтау, киімді сақтау бірінші ең маңызды ол. Мен көрдіңіз ба? Киім саған. Соның өзінде де сіз киім мәсіні қай уақытта кидіңіз? Мен ана содан кейін бар ғой, енді дәрет ұстай бастады. Мүмкін толық емес шығар, білмейтін. Бірақ та өзімше дәретті алып жүрдім. Дәретті алып жүрдім, киімді дұрыстауға неттім. Бірақ нәсіп болған жоқ. Сонда да жүрдім. Бірақ та оң өзгерістен маған болғандай болып көрінді. Сол ғой, көрдіңіз ба? Сол сіз қаншадан амал қылдыңыз, бұл жерде мынандай болып тұр енді. Қазір қарап отырсаң, сіздің енді осындай уақытта бір жетістіктерге жеткеніңіз, бір ұзақ уақыт сияқты болғанмен де салыстырмалы түрде біздерге қарағанда сіз тез жеттіңіз. Мына сіз қатарлы Данахан деген шәкіртіңіз болды, Құранды 45 рет оқыды. Ол көзі 7-8 жыл орда жатып тұрып тайындалды. Бірақ енді қарап отқанда біздердің сөйлеудегі деңгейіміздің өзі қазір мына сіздердің деңгейлеріңізден бір жағынан жоғары болғанымен де екінші жағынан төмен болды. Себебі неге? Бұл жерде қазір әр күнге Алла тағала құдайсыз құрайсынбайды деген осыны айтты. Сізге қалай, сізге мына рухани қуат беру, осыны тездету, оның бәрі ана ата баба әруағымен байланысты екенінде мен қазір көз жеткізе бастадым да. Ата баба әруақ, енді қараңыз, сіз дәл осындай жағдайға қазір келдіңіз, енді бүгінгі таңда енді өзіңіз көрдіңіз ғой жетістіктерін, сезіне бастадыңыз ғой. Әрине сезінеміз. Белгі алу, көру, көріп маңдай көзбенін көру. Осының бәрін енді қазір айтып жатсыз ғой, қалай қазір зікірде көріп жатқандардан. Көрдіңіз, осындай жағдайда міне көрдіңіз бе, сізді енді біздің топқа келіп әкелудің өзіне қосып, осымен бір кеше Абылай хан атаның басына мында ашуға ең бірінші баруға қатыстырғанның өзіне мән бар. Ол қайда тұр? Оның бәрі сіздің мына жеті өрісіңізді қалай да осы түгелдеп ата баба әруағынан қуат алуда тұр. Міне сонда әркім қуатты, біз енді Алладан қуат дейді ғой, бірақ біз бәрі айтқанда ана отырған жеті призма біздің әйне көз көлдірік ата баба әруағына аламыз. Міне енді бір тағы мен осы осындай бір неге бір көзім жеткен осыны халықта білсін. Көбінесе мен енді жалғыз жүрдім ғой, жалғыз болдым. Осы астанаға келгенде жалғыз болдым. Ылғи мына еркектердің көзіне жастар көбінде жағдай жастарда, сосын оларды әйтеуір түсіндіремін де жеткіземін деген жастың аты жас келеді, осыны ордаға келгенде киініп келеді, оны сыртқа жүргенде тойға бару керек, анау болу керек, ана ыңғайсызданып бас киім шешіп алады. Бәрі өрістері қарап отырсаң, өрістері қалың емес. Ол енді қанша дегенмен де оны сезесің, онан ол жастарменен жүргенде бір адам бір де ала алмайсың да, бір ол қуат алу, бір алмасу деген болады ғой. Қазіргі айта топтар енді қарасаң, енді арасында жастарымыз да бар, енді өте жасы жоқ, бірақ енді бір ерекше бір байқала бастады. Яғни бір қорған бар, бізде бір бөлекше бір әсер бар. Кеше оны сезгем алдында Аллай хан атаның басына барды, сіздер жақынып арамызда әйелдер болды, еркектеріміздің өзі шамалы үшеуі еркек болдық, бірақ үшеуі еркек болдық. Анау қорған кезде ақпарат ала бастағандар, айнала бастаған кезде мен түсіндім. Менің өзіме шабуыл жасап, менің өзі жаныстырды, күмән кіргізді, іштей ойлап сосын бос жібердім, ал көрсін деп. Бұл да бір енді Аллай хан бізге берген сабақ болатын да, тазан мінекей ал көріңдер деген сол кедергі. Енді кешегі жағдайда қарап отырсақ, біз жетеуміз бардық, сезілді, ешқандай бізді көрінесіз жетектеп апарып көрсетті, апарып барып көрсетті сап. Тек бұл жерде мына ақылменен шешу ғана бір сынақ болыпты, алшы ақылмен шешіңдер деп. Мені бірақ жаңылыстыратындай ешқандай сіздер тарапынан бір күмән, күдік ештеме болған жоқ. Мен соған қуандым.
еркін ойландым да. Сонда деген бұл неден туады? Адамның ойлау қабілетіне өзінің ортасы әсер береді екен. Шәкәрім атамыздың тау кезік беттім, қасымда тек әуіш деген жолдасым болды. Мен таза ой іздеп беттім дегеннің құпиясы осында тұр екен да. Өйткені ол кезде Шәкәрім атаның деңгейінде бірге зерттейтін андай еркектер болған жоқ. Әйелімнің кемпірім жоқ. Қуатты ғылымнан жоқ суат деген, оған ол маған ой қоса алмайды, кенсе менің ойыма кедергі келтіреді, дене тіршілігімен деген осындай бір, оның басқа дастары бар ғой, осындай осындай Яссауи бабамыздың жердің астына кіріп кеткеннің өзінде де осындай мына қоғамдағы өзінің қатар мына бір біріне қуат қосатын Абай атамыздың айтында қазіргі адамдар әлемге қуат қоспақ түгі бір біріне де қуат қоса алмайды деген құпиясы осында тұр екен. Көрдіңіз ба, қазіргі енді сіз осы өзіңіздің осындай енді келіп осы үлес қосқаныңыздың өзі мына айналып келгенде біз бір бірімізге қуат қоса алады екенбіз. Әтарбарабақ екен, көрдіңіз ба? Енді осындай өзіміз осындай енді менде осы сіз қатарлы мен қатарлы әлде бізден де қарап осында қосылып сіз сияқты ізденіп келе берсе ол онда міндетті түрде болады керемет бір жаңағы бір ғұлама я болмаса бір жаңағы тарихатшылар да бар ғой, бәріміз біз алла тағалған біз ембі піріміз арқылы біз алла тағала осы көріп оның бәрі қателік нәрсе. Бұл жерде әр адам жеке жеке өзін адам әр басын үлес қосу керек екен да. Мінекей қазіргі халықтың алдында мен сізде өзімнен сіз қазір осы осындай өзіңіздің әрекетіңізбен әлеуметті қалыптастыруың әйтеуір бір сөз болсын да мынау қазір маңдай көз ашылып бейнелерді көріп жатсыз ғой, бұл толық ашылу емес. Мысалы осы сіздің қайтқан маңдай көзіңізді ешқандай отырған имам хазіретте көре алмайды. Қазір сіздің дәрежеңіздегі көрдіңіз ба, маңдай көзі қазір оны зікірге қатыстыруға болады келсін, оны бірақ оны ала алмайды дәл сіздікіндей нақтылық шындықты. Екіншіден ол әлі сіз ол толыққан жетілген жоқсыз, әлі үнді алған жоқсыз, үнге жеткен жоқ. Үнді алып жатқандар бар, ол ана дайындалып жатыр ақындық түрінде, көрдің ба, қандай салмақты сөздер шығарып жатыр ғой. Бұл бұны енді мен айтып отқан бұл да енді қазақтың жалғыз сізбен біздің осы бір ата жолындағылардың емес, бұл айналып келгенде бүкіл бір қазақтың сіздің болашақ мынау өмірге келетін ұрпақтарыңыздың өздеріңіз ағайын туғандарыңыздың бәрі мақтанышы ғой. Яғни ұлттық рухты көтеру деген мінекей осы. Енді өзіңіздің енді қандай бір пікіріңіз бар? Мынадай бар, қазір енді сенім деген Аллаға тәуекел ету дейді Құранда айтады да. 14-12 аятына сенім, кімде сенім болса ол Аллаға тәуекел етуші деп. Осы жағынан енді сеніміңіз сіздің қандай өзіңіз байқауыңызша? Менің байқауымша мен ары қарай жүре беруге ылғал жасаған, мен енді Құранды оқыған хикмет деген. Yeah. Енді хикмет ана толық оқпадым, бірақ та хикметтерді белгілерді мен өзім көре бастадым ғой. Көре бастадым, мен оны біреу айтса мүмкін мен нанбас едім. Өйткені сіздің қызметіңіз өзі сондай ғой. Мысалы сіз сияқты мына ішкі істерде істеп жүргендер ол мүмкін емес, мен талаймен көрдім ғой. Талай өтті үнемі оларда бір күдік тұрады, мынау солай енді кәсіптің де бір соған сәйкес келеді да, өзін ұстап көру керек. Ана қылмыскерді үнемі ана жұрттың ішінен қылмыссыз дейді да. Мынау қылмыс жасады ма, ол дұрыс адамның өзіне қылмыс, осы кісі қылмыс деген жоқ болған деп күдікпен қарайды. Ол заңдылық қой енді. Сіз сол саладан келдіңіз ғой енді, сондықтан ол мүмкіндік әрине ол жаңағы ол кісідің жаңағы сондаймен қарап көзқарасының сондай болып ол қалыпты заңдылық. Енді содан қалай шықтыңыз енді, ол көрдіңіз ба? Менің шыққаным мен айттым ғой, егер маған біреу айтса жай сен былай болады былай болады, егер ана хикметті көрмесе мен ары қарай бармас едім. Әрине, өйткені мен көзім көріп тұрып қалай сенбеймін? Енді сенгеннен кейін ары қарай жылжу бар, өйткені қоршаған орта оған саған сенбейді, сонда да ақырын ақырын алға жылжиды. Міне көрдіңіз ба, енді осы жерде мынандай туындайды. Мынау жастарды көрсең бәрі оқып отырсыз ғой, бәрі мен енді ақиқатты жеттім, мен ақиқатты танимын дейді. Ол кәдімгі білім арқылы да пәленше мынау ибнда мынау имам ағзам осындай деген екен деп дұрыс қой. Ол кезінде ол хикметті көрген шығар барлық әулиелерде, солдың өзін қалдырған шығар.
Бірақ сол хикметті деген ол әр адам өзіне, өзінің көзқарасына берілетін еді ғой. Ақиқат деген сол. Біз ақиқатты аламыз да, біз ақиқат деген жазылып қойған, бір қойып қойған жоқ, ол шын. Бірақ ақиқат деген әр адам көзіне білген Алланың хикметі білімімен байланысты міне. Міне көрдіңіз ба сол? Сол сіз ақиқатты көрдіңіз. Яғни хикмет, Алланың хикметі тәнті болдыңыз. Өзіңіздің ақылыңызға, өзіңіздің біліміңізге, өзіңіздің көргеніңізге ол сәйкес келмейді. Көрдіңіз ба? Бірақ енді мынадай, ол сіз үшін хикмет. Сіз үшін ғана хикмет. Ол басқа біреу үшін хикмет емес. Өйткені ол онда оның нәрсенің оның бәрі тұр, оны біледі, ол соны өтіп кеткен. Осылай болады да, сондықтан неге Құдайға сендер жалғыз-жалғыз келесің деген, бұл Құдайға да адам көп болып ізделмейді. Әркім өз жалғыз өз хикметін көріп. Мысалы, сіздің көрген хикметтеріңіз мүмкін мені аңғармауым да мүмкін да. Өйткені оған маған болған бір онан бір жаңа таңғалатындай сенім бекітіндей менде, өйткені мен онан өтіп кеткенім, оны Алла тағала мен жаныма жазып қойғанша да сол. Ал бірақ сізде өзгеше, міне көрдіңіз ба, әр адамның өзінше бір белгілі бір жүйесі болады, сондай хикмет соған деді. Мынау түлкі әр сайын хикмет жоғарылап келе жатыр. Міне кеше Абылай атамыздың басына бардық қой, зікір оқығанда оқыс ана қара жылқы көрінгенде мен соны қорыта алмай қалдым. Жылқы болғанда қап қара сұлу, енді көрініп тұр кәдімгі тіл ат. Иә, керемет. Мен мұнарада жүгендер ноқталарын көрдім, өте әдемі жасалған. Көзі ой қастап тұр, бір орында тұра алмайды, былай да былай айналады, былай былай айналады үш рет. Енді қалай мен оны көріп тұрып көрмедім деп айтамын мен? Көрді ба? Ол қалай? Ол неге сізге сол жерде? Неге сол? Мен сіз айттыңыз, жылқыны көрдім деп, бірақ қысқа қайда салдым. Қысқа. Өйткені мен қорыта алмай қалдым ғой. Мен ойладым, мүмкін маған көрініп тұрды. Бірақ та мен еркін қарадым, оның әрбір нүктесіне дейін көрініп тұр ғой маған. Иә. Ана аттар әлі де жарап тұр тура, жып-жылтыр. Енді көрдіңіз ба? Бұл көріну деген сол хикмет көрім деген, сіз мысалы атты көрдіңіз ба? Сіз ол енді ақылыңыздың талабы соған сәйкес келіп тұр. Бірақ сіз сол аттың үстінде тұрған иесін көре алмайсыз. Оны көрмеген, өйткені анау өте әдемі болды жылқы. Көзімді ала алмай жылдан ана қысқа уақытта ғой. Иә, солай жоқ, ол сіз көрінген сізге, сіз қаласаңыз да қаламаса тек көрсеткен, білдірген де ғой. Сіз өзіңіз еркімен ана иесін көремін дегенмен сіз көре алмайсыз. Көрдіңіз ба? Сізге атын көрсетті. Абылай хан аттың атқа мініп келіп тұрды. Сіз соны атын ғана көрдіңіз. Сіздің дәрежеңіз соған ғана жетіп тұрды. Көрдіңіз ба? Ал Абылай хан өзін көрсеңіз, өзін көрдіңіз ба? Сіз оған қуат аласыз ғой енді. Оның қуатты аласыз. Сіз дәрежеңіз соған, көрдіңіз ба? Әлі сіз оған деңгейге көтерілген жоқсыз. Ол деңгей қой, көрдіңіз ба? Атын көрсетті. Ал соның өзі ол қуат болып қосылды. Сіз көрдіңіз. Де сізде бір ерекше сондай қуат болды да, ол маған берілді. Мен түсіндім. А мына кісі мынаны көрді. Сосын келесі анау ханнан жеті еркекті әдеуі әрқайсысы өз үлесін қосты. Сонан менде бір сенімділік пайда болды да, бірақ енді бізге түскен маған енді үрпі деп түсті ғой. Үрпі деп түсті. Ол бұл жерде басқа да болу керек, бекіту керек оны. Ана жерде алдында айтып кеттім, бұл енді бұл жерде нұр шығатын болса, егер де сол нұрдың егесі белгісіз болса, оған халық мына оған бақсы деп, оған бақсы деп сондай бір баға беріп қойса, онан Абылай хан 100% Абылай хан ата ол басқа болуы мүмкін емес. Өйткені оны мен не істеймін, мына ақылға саламын да. Қандай да бір жерде өмір сүрген бақсылар болса басын ауыртқан, ол белгісіз болуы мүмкін емес. Халық бәрі бізде тауып алады. Өйткені мына Ақмола облысында пәлен даңның бақсы кезінде өмір сүрген, соның бейіті жоғалып кетті дейді да. Сонан сол пәлен жерден нұр шықты десе, оған онда ол солында тексеріп көрек деп. Өйткені әрқайсысының белгісі болды ғой кезінде. Ал бұл жерде ана келген қойшылар, балшылар басына құран оқытып, қанша деген ән жерге амалын жасап тұрды, жасын кеңес үкіметінің кезінде де. Бірақ оған кім екенін білдірмеді. Ондай мүмкін емес қой. Ал бақсы деген ол кеңес үкіметінің қай уақытында болсын өзін білдірді, олар ешқандай қорыққан жоқ басын барған кезде. Бірақ кеңес үкіметінде жасырынған өздерінің ғана зираттарын жасырған бақсылар көп болды, өйткені халық келеді, дәресі келеді, басымды арандайды деп. Мына жерде ондай емес, нұры ашықтан ашық білініп тұрды. Соның өзінде де
ол жерде санаулы адамдар ғана біледі деп, басқа адамдарға ол жайылмаған. Осының өзі жасырын нәрсе ғой. Сонымен біз жаңағы басқа жерге бардық, ана жерге бардық, енді үрпі деген осы деп көрсетті орнына, үрпі деген, үрпек деп осына тәрт деп жаңағы бөлек тұрған тауды, көктеуені. Ол жерден деп айтқаны? Екінші қорымға келгенде үш атты көрсетті. Ол аны сіз қорым емес, біз аны тау, неге бардық мұнда? Тасқа, тауға барды. Бұны мен сұрап отқан не? Бұл жерде әрбір нәрсені ана сезімін аңғарып аз бол. Өз жерге барған кезде? Іштемен, ана белгі адам жүру керек. Өйткені біз алда тұрған әлі қаншама бір істері бар, осылардың бәрі қалт жібермеу керек. Ана жерге барған кезде мен байқағаным, ол жерде арақтың бөтелкелері жатыр, халық күлетін жер екен. Мен бірден ойладым, бұл жерде ешқандай кие, бұл жерде жоқ, бұл жерде зират болу мүмкін емес деп. Өйткені неге? Ана арақ бөтелкелері жерде, ол енді мүмкін енді бұлай қалмақтардың, жоңғарлардың, я сондай басқа-басқа болуы мүмкін де, бірақ андай Абылай хан атанған сияқты ондай ол адамдар ондай жерге жерленсе, ондай жерге арақ ішкізбек деп тіптен ол маңнан шығып қашып кетесің ғой. Көрдіңіз ба, мәшіне қалай болса екен. Сосын түсіндім, бұл жерде істеме жоқ деп. Сосын барып тағы қандай зират деген кезде жаңа жерді көрсетті, соған барды. Ол жерге барғанда Құран оқыған кезде тағы не істеп жүрмін? Құран оқыған кезде міндетті түрде Алла тағаланың біреу болса, біреуіміз хикмет белгісі көрінеді. Кешегі біздің алдыңғы жүрген кезде, әйелдермен жүрген кезде ондай болған жоқ. Біз қорғанымыздың бәрін ана қаралықтар быт-шытын шығарды да, мен қайта-қайта зікір салып, мына жерде зират бар деген кезде барып, не көрдіңдер десем, не алдыңдар десем, ешкім белгі алған жоқ, бірден алған жоқ, кәдімгі бір қарапайым сияқты болды. Ал бұл жолғы да ол басқаша болды. Көрдің ба? Мына еркектер жүрудің көзінде де мән бар екен да. Мінекей елшілерді еркектерден тағайындадым деп. Сондықтан сіз енді өзіңіздің сол жинаған өрісіңізбен, осы өзіңіздің осы еңбегіңізбен үлес қостыңыз. Сол үшін менде келіңіз көректің шақырғаны. Мен емес қой, аруақтар енді рұқсат берді ғой. Ол жерде енді нақты көрдіңіз. Не көрдіңіз ол жерде? Көргенде енді басында былай болды. Ана Абылай атамыздың басынан енді бұрылып бара жатқан кезде оң жағынан шынтақтан түртті, ойлаймын бұл неме деп, сол жаққа қарасам, ағыс бар, соның екі жағында қамшы өсіп тұр. Мен таңертеңгі зікірді көрдім ғой. Сосын оң жаққа қарасам, орманның шеті көрініп тұр, оны да көрдім. Содан кейін екінші қорымға барғанда, сіз зікір оқығанда, тағы осы жолы үш атты көрдім. Бір орында тұр, екі ат алдында кісілермен, алдында шұбар үлкен ат тұрды. Дене сірі, иығы кеудесі мынандай, әрі сосын бас жағы биік. Сосын осы жолы үстіндегі кісіні көрдім. Үстіндегі кісі жас емес, бір қырықтың шамасында мүмкін одан үлкен. Шапанмен тұр, ана жылқы мығым болса да жылқыдан сана көрініп тұрғандай болды маған ана кісі. Көрдіңіз бе, осындай ана сезімнің аңғарымпаздығы осы. Сіздің жиылып жатқан аға, соны... Сосын мына кісілер қарап тұрды қоқан сияқты бізге болды. Қалай көрі, сөзі сіздің неңіздің бір қуансыға не көрсетіп жүрі. Бұл жерде Абылай хан атасы жоқ деген бір белгі. Хан келіп тұр жоқ, сізге анық көрсетіп, бұл жерде негізгі жатқан сол үш адаммен байланысты. Оны түрінеден көрсетіп, кіммен кім болған, яғни сізге көрім ақпарат беріп бітсі арқылы. Бұл көрдің ба, сіз арқылы ақпарат беріп тұр. Бұл да екі ортадағы енді елшілік қой жалғанып тұрған, әнжерге барғанда сол елшілік тылсынмен алғанда. Ақпаратты беріп тұр, енді болашақ енді ол бір жан аманат анау түрін көрсетті ма, енді мені қалайда анықта жұртқа халыққа жәрі дегенде. Аты кім енді? Оны басқа көрсеткен жоқ қой, үшін адамызда жүрген. Ең сізге көрсетті. Ол енді сіздің басыңыздан ойыңыздан шығып қойды, ал Құдайдан сұрау беріп, ол кім болды ол кісі? Мен соның басына белгі қояйын деген. Белгі қояйын деген. Ол көрінді ғой бірінші. Ең бірінші сізге көрінді. Кім екен, түріне дейін, жас қырықта екен, оның ауыр салмағына енді қалай бәрінді көрсетті. Бұны мен енді айтып отырған халық біле берсін, қазір енді кім көп, әйтеуір арамызда көп қой, бір тақуалық, мен тақуа болдым, Құран оқыдым, намаз оқыдым, мен тарихатта жүрмін деп, осылардың бәрі айналып келген түбі аңғартынан біз тылсыммен жалғанымыз керек. Мына
Құдайдың білдірген хикметін көр. Бұл да хикмет қой, көру керек. Міне, Яссауи бабамыздың айтып кеткені ғой. Сіздің қазір осы көргендеріңіз бар, ол Яссауи сәйіндәптеді әйтеуір бір сандық белгісі бар. Ол көрінді ме? Сандық белгісі бар міндеттер. Ол санмен байланысты. Көрдіңіз осы дәрежені, мына сіздің дәрежеңізді қалып түсініп, осыны меңгеретін болса, сонда ғана бұл біз дінді мына тарихқа, мағрифатқа аяқ басқанымыз болады деген. Ол мағрифаттан келіп тұр ғой. Көрдіңіз бе? Тарихаттан өтіп мағрифатқа аяқ басқаным болады. Ал болмаса, құрым мен өзі Құдайды таңдым, ана білімді біліп алдым. Мен ілімдім, мен енді ана пірім маған енді Құдайдың алып, Алла Тағаладан енді маған сен жәннат орнын алып беретін болды деген осының бәрі жалған. Мен адам Құдайды жеке-жеке таңды деген бәрі осы арқылы болады. Осыны білу керек енді. Кеше ғана осы көрдіңіз бе? Жұрт болған ол мүмкін Арабиядан оқыған шығар, Египет бәрін ұшқандар, 5-6 рет қажылыққа барған шығар, бәрін ұшқан, бірақ аялып бүгінде сіздің атқарған ісіңіз атқарылмайды қазіргі жағдайда. Өйткені біз алда тұрған әл тарихтың қаншама жаңысқан, тарихтан жоғалып кеткен, тарихта бұзылған осыларын біз түзеуіміз керек. Бұл әлгі алғы дайындыққа нәшейін. Көрдіңіз бе, мына көру арқылы енді есту керек. Енді сол кейінгі бірте-бірте сіздің есту қабілетіңіз оянған кезде, сонда Құранда айтқан ғой, мұсылман мен кәпірдің айырмашылығы не деген мысал берейін деген, мынау кәпір ол саңырау соқыр деген. Ол саңырау, ол мына көзі бар, көзі бар көрмейді, жүрегі бар естімейді деген. Саңырау соқыр, ол жүрек жабық деген сөз ғой. Ал мүміннің мысалы ол көруші естуші. Міне қазір көріңіз, енді бірақ сіз енді толық мүміндікке жеткен жоқсыз, сіз әлі есту жағына әлі. Ана сол үн келеді, сол кезде көрген кезде әңгімесін айтып береді. Бұны мен айтып отқаным, кезінде біз мына топты қалыптастырдық, біз зиратқа барған кезде жұрт таң қалатын тұғын, бәрі біз бір жүрген бір киноға бір концертке барғандайыз, біздің зиратымыз сондай еді. Көріп жүр. Ана ата келді, келді, бір шапан жауып кетті, не қылып кетті, мынандай деп айтып кетті. Кейбіреулерге айтады, сен мынаны жин тапсырма береді. Ана отырсам, тапсырманың өзі көр, ана жүрген адамдар, бізге келіп жүрген адамдар қуанып кетеді, өйткені оның сұрағына сол ана көрушілер арқылы жауап беріп отырады да. Міне, қазақ осындай, біз осы деңгейге қазір қайтадан ата жолы келуіміз керек та. Қазір бұндайды мен аққұмын, бата беремін деп жүргендердің өзі бұндай ғана зираттың басына барып көре алмайды. Кеше біз барған көзі көріп, өз аққуларымызды апарды. Ешкім ештеме дұрыс ештеме ақпарат ала алмады. Лағып кетті бәрі бірінші барғанда. Ол осы керек болды. Бұл деген Абылай хан атамыздың енді сендер енді еркектердің осы көбірек осы тәрбиелеңдер деген белгі ғой, алда тұрған істер бар. Құдайға шүкір, қазір енді жетеуміз, әлі оншақтымыз бар, көбейеміз. Енді өзіңіз білген түйсінген қандай нәрсе бар айтатын? Білуге тиісті. Енді білуге тиісті. Мына біздің дүниелік өмірмен қатар көрінбейтін дүние бар. Олар бізді көреді, біз көре алмаймыз. Егер шын жаңағы ата жолының оқып жолымен жүрсе, маған белгі беріп тұрмай, белгі емес енді, мен де көріп тұрмын ғой, ағыздап көруге болады. Ал енді сіз енді дұрыс, енді сіз енді мына қызмет істедік, мына ішкі істер жағын істедік қой, әйтеуір қылмысты зерттедіңіздер, былай болып бәрі айналып келмейді ғой, қандай нәрсе. Егер де осы жағдайыңыз қазір бұрынғы сол қызмет істеп милиция жүргеннен уақытта болса, қандай болар дәл осы деңгейіңіз? Қазір көп қой, осындай енді ізденіп жүргендер бар шығар. Енді онда жұмыс істеу мүлде жеңіл болар еді, егер осыны игерген болса. Осы игерген, көрдіңіз ба? Өте жеңіл болар еді. Жұрт білмейтінде мен бір ай жүрмейсің, сен бір күнде білесің оны. Сіз баяғыда біз генерал бар едіңіз, ең осы осын көрдіңіз ба? Қазір сіздің осы дәрежеңіз бұрынғы сіздің сол 40 жаста елдің жастарында болған кезде сіз бұл кезде министр болып генерал бар едіңіз. Қаншама қылмыстарды шешуге болады ғой. Болады әрине, сұрақ берсе жауап береді ғой. Жауап береді. Сосын сезім аңғарымпаздығы. Мысалы бұрынғы енді сол уақытқа қараған кезде қазір мына адамдардың көзқарасын анықтау қалай өсті Құран арқылы? Құран арқылы енді адамдардың мысалы енді өзің мысалы қазір енді бұрын жұбайыңызға көзқарасыңыз қандай еді, бұрын ана жұртқа халыққа көзқарасыңыз қалай еді, енді қанша дегенмен ол енді
мынау бұл жоққа шығаруға болмайды. Мына біздің егерде осы ішкі істер болмаса, біздің милициямыз болмаса, біздің әскеріміз болмаса, ол біз хайуанға айналып кетеміз халық. Дұрыс қой, ол бақылаушы ғой, яғни ол олар моральдық тұрғыда біз жалбарып тұрған жоқ, биік тұру керек. Мейлі қай қойсы қандай, әсіресе мына офицерлер деген мына отырған, оларды бір халық сыйлайтындай болу керек. Енді соған сіз енді қандай бір не айтар едіңіз? Өзіңіз енді қазір бүгінді бүгінгі күнмен өмір сүріп жатырсыз. Сіз енді өткеніңізді сараладыңыз. Өткеніңді танымай, сен бүгінгі күні мен осы дұрыс өмір сүрдім деген бұл өтірік. Оны байқадыңыз ғой, өткеніңіз қалай? Сіз өткен кезде істеген қанау заттан дұрыс дегендердің бәрі көп бұрысын анықтаңды. Осының бәрі бұрыс екен. Мен мынаны қателік жасаған екенмін. Мынаның бәрі дұрыс емес, ол күнә екен деген. Сөйтіп барып өткен тарихыңызды өзіңіз електен өткіздіңіз. Ішінен енді оның ішінде жақсылығы да көп қой енді. Сол жақсылықтарын алдыңыз. Көрдіңіз бе? Оны азық қылып алдыңыз. Мынауым дұрыс болды, мынауым дұрыс болды. Қанша дегенмен ойланасыз ғой енді. Қандай? Енді сонымен енді бүгінгі өміріңізді анау істеген қателіктеріңізді жасамайсыз. Оның қате екенін білесіз. Жұрттың жасап атқанын, соны жасап атқанын көргенде басыңыз шайқасыз, өйткені сіздің жасыңызға келіп, я бір уақыттан, ай, мынау өкінеді ау деп. Солай ғой енді. Яғни сіз енді бүгінгі өміріңізді дұрыстадыңыз. Енді нақты бүгінгі заманға сай сіз өмір сүруді енді бастадыңыз. Солай ғой енді. Енді солай бастадыңыз. Енді осы уақыттың бүгініңізді бір кейін қарай шегеріп қойсаң, бір жер башақты жылдырып, не болар еді сол кезде? Қалай өмір сүрдіңіз? Егер осы алған осы кездегі алған білімнен енді ондаша басқаша өмір сүретін бір сағаты жоғары өмір сүретін деп ойлаймын. Өйткені ол кезде білгеніміз бар шығар, бірақ та осындай емес қой, мүлде төмен. Енді қазір сізбен анау қазір министр МВД министрмен сөйлесіп тұрса, әңгімелеріңіз қалай болар еді өзің ойлашы? Енді бір кәсіптесіз ғой, бір мамансыз ғой. Жараса қояр ма екен деп ойлаймын. Жараспайды? Жараспайды, өйткені ол кісі білем ғой, өйткені мен болсам оған нанбас едім мына мен айтып отырғанды. Солай ма? Нанбаймын өйткені. Өйткені ол қолымен ұстап көргенде ол тек қана біз қолымен ұстап көзбен көргенді ғана нанатын біз. Дұрыс міне. А көзге көрінбейтін әлем бар деген, оның заңдылық бар дегенді біле бермейміз. Бұны көріңіз ба? Бүгін осы нәрсені, егер де мысалы сіз айтпай, мен айтқанмен жұрт сенбейді. Мен өйткені мен ол қанша мен білімді болдым, ана білдім дегенмен, мен қазір осыны айтып жатырмын ғой. Соны біз енді халыққа әркімге өзін айттыру керек та, өткен күні. Өткені онда не болды? Сіздің айтқаныңызда менің айтқанымда айырмашылық бар. Өйткені сізде бәрі шынайылық ішінен шығып тұр да. А мен айтсам, сіз якобы сізден естідім деген сияқты орысша айтқанда, сізден естідім, көрген сияқты айтылады да, онда мен оған ана өмірді қоса алмаймын, жан бере алмаймын. Сіз жан беріп отырсыз сөзіңізде, көріңіз ба? Енді қазір осы сіздің көрген өткен тәжірибелеріңізбенен мына ата жолын менен осы қазір осы ішкі істер жүйесін қалай өзгертуге болар еді деп ойлайсыз өзіңіз, көзқарасыңыз? Енді мына жастар демейік, бір 30-40-қа келгендерді тартса жақсы болар еді. Аналар оға қоймайды, жастар ойбай қайтымен. 40-қа келіп ақылы тоқтағандар мынаны көрсе, олар өз тәжірибесін алады міндетті деп ойлаймын. Енді қараңыз, енді мен қазіргі мақсатым қазір өзі аз, әсіресе мынау осы қызмет істе өткенде бір прокуратурада істеген кісі келді, ол да онша түсінбей кетіп қалды. Сондай кісілер, мен бір мамандар дайындасам деймін ба? Менің мақсатым енді тағы болсаң сізден бір тек қана бір жаңа осы намаз оқушы бір бізбен жүргеміз, болашақ сізден бір енді бір ұстаз шығарғым келеді да. Ұстазынан шәкірт алады дейді ғой. Ол қандай? Мына қылмыс ашушыларды, мына тергеушілерді, мына отырған осыны зерттеу солардың бәрін қалай қылмысты ашуға болады? Аруақ арқылы деген соған мұғалім дайындау керек та. Бұлмен біз енді бұл психология, бұл бір жай нәрсе емес. Осымен біз шетелге бүкіл психологияны өзгерту керек. Мысалы сондай мүмкіндік па? Сіз қазір анау 10 баспалдақ болса, соның бірінші баспалдағында тұрсыз қазір жағдайда. Әлі алдыңызда қаншамасы тұр?
Әлі сізге кез келген адамды ол қылмысын қалай ашуға болады, ертең қамшы ұстайсыз, бақсылықпен келесіз, соның бәрі өзі әрі қарай сіз ішкі дүниеңізде басқа нәрсе пайда болады. Өйткені сізге айтып тұрады да, мынау қылмыс жасаушы ма, жасаған жоқ па, жоқ па. Соның сіз оның өзін оқыған кіресіз, анықтайсыз. Міне көріңіз ба, осыдан қазір дайындық керек. Ол мүмкіндік, сол мүмкіндік бар ма, өзің қалай ойлайсыз? Әлі біраз дайындалу керек. Жоқ, дайындал, жалпы бұл сон жоқ, біз жалпы сіз емес, жалпы осындай біз мамандар дайындай аламыз ба? Дайындай аламыз. Мысалы, Россияда әлгі ашық-шашық жүргендер, көріпкелдер бар ғой? Иә. Соларды шақыртып, сұрақ қойып, көмектескендей болып жатыр ғой. Иә. Бір жасалған жасалған істерді, соны ашылуға көмек бергіздіріп жатыр, телевизордан көрсетіп жатыр. Ал енді мынау қазір онан әлдеқайда он есе жоғары тұрған нәрсе ғой. Әрине. Оны он есе жоғары тұрған нәрсе. Яғни көрдіңіз ба, енді бұл неге айтып отырмын? Сіздің өміріңіз жаңа алдында айтқан енді басталды деген тақырып қайтып келе жатырмыз да. Сіз енді қазір сіздің қатарыңызда көп қой, мен зейнетке шықтым, болды мен енді деп қана бір дайын бір өмірдің қызын көріп болады дейді да, жаңа қыдырымпазға айналып кетеді. Қай жерде той бар, қай жерде күлкі, қай жерде демалатын бар, я болмаса демалыс орнына барып жатып әйтеуір неге ертең өлім ғой деген сияқты ғой, өлімге дайындық қой ол өмірмен қоштасу. Сізде қайтадан өмір енді басталды. Бұл бір жағы, яғни сіз өзіңіздің меңгерген осы келген тәжірибеңізді қайтадан соған өзгертуге болады, ана шәкірттер дайындауға болады. Қазір мынау отырған осы тұрған тергеуші болсын, қандай соларды үйретуге болады, сіз маман шығаруға болады. Демек сізған алла тағала соған қуат береді, сіз енді сол ұстаз құдайдың бұл оқытқан құдайдың білімін алуға болады екен құдайдан. Бір екінші жағы бар, енді мына өзіңіздің жеке мына тектік жағын, мысалы тек туралы сіз қандай ұғымдасыз? Тек деген, тек деген мысалы мен кейбір әке шешелерді көремін, айтып қалады байқамай. Иә. Мына балаларға айтып-айтып шашын ағарды деп. Иә. Шашын ағарды. Енді мында ата жолында келіп текті ұрпақты қалай әкелуге келтіреді, соның жолын көрсетіп отыр ғой. Иә. Керемет. Мен соның үлгісін мен бір сынақпен келе жатырмын да, мен қарама-қарсы. Ол енді алла тағала маған бергенде бір кәдімгі бір қандай жағдайда болсын болды, бұзып жарып кім саған дұрыс емес деген, өзімдікін сырттың бәрі жұрттың бәрі дұрыс емес деп тұрғанда, мен соны өзім дұрыс деп тапсам, соны қалай да соның түбіне жету. Оны ақылды айтатын оқу орнынан сен әйтеуір бірдемені жаңағы бастасаң ол қоймайды екенсің дейді да соны. Қашан соны, иә мен құлауым керек содан, иә болмаса сонан бір әйтеуір бір не алуым керек, пайда табуым керек деген сияқты ғой. Түлке жуырда зікірде болғанда маған көрсетті ғой, екі үш күн бұрын. Иә. Ана Нұрахмет дейтін жігіт бар ғой. Иә. Сол зікір оқып отырғанда, көзін жұмып отырғанда Нұрахметті көрсетті. Жанында, оң жағында кішкентай бала бір 3-4 жасар ма екен. Иә. Басында тақия, ана баланың үстінде жасыл осындай киім. Және жасы қалыпты ананда, оң жағынан. Нұрахмет не істейді, сол қозғалыс деп отыр. Енді мен ұқтым, бәрі аманшылық болса Нұрахметке бір ізгі ұрпақ береді, және бергенде екі белгісін көрсетті маған. Бірінші дінге жақын, екінші өте мейірімді. Ал енді осы сізге неге көрсетті, осының хикметін түсіндіңіз ба? Мына тура жол деген не нәрсенің де түсінігін, мына хикмет көрсетті ғой, ол бос нәрсе емес, соның түсінігін анықтау керек. Не үшін, қалай, ол Нұрахметке емес саған көрсетіпқан, сізге беріп отыр. Яғни оның ұғымын сіз арқылы беріп отыр ғой. Ол оның қандай сіз соның хикметті тану дегенді, қандай сонда тура жол деген түсінік Аллаға тән үн дейді ол. Алланың үні келді. Бұл тура жол деген осы. Бұның енді бір жағынан қандай, өзіңіз қандай, не пайымдадыңыз хикмет? Енді бұл көргеніме бір екі ақ күн болды ғой, үш ақ күн болды. Бірінші ойладым, мен мына жігітке хабар айтайын, қуантайын деп. Қуанты ғой. Енді сіз сонда көрдің ба, сіз елшілік, кәдімгі ескертуші.
Алла тағала ол бірінші хикмет сізді ескертушілікке тағайындаған міне. Сондай жақсылық пен сүйіншілеуші деген ол. Мұхаммед пайғамбар бір қуантушы. Яғни бұл бір екінші оның сіз неше жастағын көрдім? 4 жастағын? 3-4 жасар кішкентай бала. Енді 4 жасар. Енді есептеңіз. Ол қай уақытта оған келеді? Ол Алла тағала енді ол берілетін нәрсе ғой нормал. Ол балалы болады. Ол 4 жасқа қай уақытта жетеді? Яғни сіз болашақпен өмір сүріп жатырсыз енді. Көрдіңіз бе? Сол болашақта 5 жылды берді ғой. 5-6 жылды берді ғой. Сіз 5-6 жылға алдыңа уақытыңыз озды мінекей. Яғни сіз енді тағдырыңыздан алға қоздыңыз. Міне. Бұл деген сөз енді сіз соң алға сіз өзіңіздің мүлкіңізді жібере бастаңыз. Інжілде айтқан, сендер дүние мүліктеріңді бала дүниеде жинамаңдар деген. Бұл бүгін ғой. Сендер